dostlar, bu men Anju. Kişi it tapıştırmasını orundadın ba özü. Ya kişi aslayımı süйлesip oturağını onu tastağın eкен ғой. Ал Аслай не істеп жатыр екен? Менің есім Аслайым. Негізі сабаққа таңғы ашпай шығып кететін едім. Просто інімді бірге алып кетуім керек. Бұл менің інім Нұрали. Біз бір мектепте оқимыз. Менің есімім Назерке. Мен таңғы жаттығумен бірге оянамын. Спорт денсаулыққа өте пайдалы. Қой, сабаққа шығатын уақыт болып қой. Ал мен Айназым. Анам менің боянғанымды көрсе, ұрсады. Мен болашақ блогермін. Сол үшін боянуым керек. Меня зовут Аяна. Арасында осылай орысша сөйлеп тұратыным бар енді. Өйткені байдың қызы болсаң, орысша білу керек екен ғой. А за рулем сидит мой личный шофер. Менің атым Ералхан. Мені мектепте бәрі мазақтайды. Сол үшін мектепке барғым келмейді. Болдыңдар ма? Не болды бәріңе жеке-жеке танысып? Мектепте күтіп отырмыз ғой. Бәрі өз-өзін таныстырып жатыр екен. Мен де таныстырып кетейін онда. Менің атым Азамат. Мен осы сыныптың атаманымын. Бұл сыныпта менің айтқан сөзім заң. Қалай дәлелдейсің дейсің бе ма? Сұлтан, срочно көріп қойшы бір. Болды қазір. Сәлем, менің есімім Сұлтан. Менің жұлдызын апам Соғиғыш. Бірақ мені кластағылардың барлығы Желаяқ деп атайды. Неше минут? Максимум 5 минут. Өмірге сәл ертерек келгенде сен сындырып алар едім ғой. Қайда беріңіз. Төменге түс линейкаға. Ой, Азамат, бұлай атаман болмай қойшы. Сушнек қайда? 5 минут неше өтті уже? Апай шағырып қалды, шыққасын алып берем. Азамат Сұлтанды құлы ұқсап жұмсайды. Айтпа, ұлып туғанында шығарайын. Ана екеуі явно бізді өсектеп жатыр ғой. Солар өсектеді екен деп сондай болып кетпейміз ғой. Өсектей берсін. Отыруға бола ма? Отыра берейін ба? Саған біреу отыр деді ма? Жоқ, мынау сен үндемегенсің. Онда тұрып кетті, ботаник болған потом. Жарайды, кешір. Саламатсыздар ма? Отырыңдар. Балалар, жалпы осы оқу жылында балалардың арасында төбелес жиілеп, әлсіздерге әлімжеттік жасалып жатыр. Соны жою мақсатында біз мұғалімдермен ақылдасып, осындай бір үздік іс-шара жасап жатырмыз. Яғни бұл мақсатта біздің үздік ең тәртіпті сынып анықталып, және де ол сыныпқа арнайы сыйлықтар тағайындалады. Сондықтан да мен сіздерге сәттілік тілеймін. Ең үздік, ең тәртіпті сынып болатындарыңызға сенемін. Ал баршаңызға сәттілік тілеймін. Азамат барда біздің сынып не, как ұтпайды ғой? Ұтпаған байтырсын қатыспаймыз да ғой. Бар сушен көріп кел. Отыра беріңдер. Жаңа линейкеде кімдер болды? Бәріміз болдық. Барлықтарың болдыңдар ғой, естідіңдер ғой, линейкеде ең мықты тәртіпті сыныпқа сыйлық беріледі дейді. Қандай сыйлық? Тап сол сыйлықты берсе де сен тәртіпті болып кетпейтін шығарсың енді. Смотря қандай сыйлық. Смотряң шығарам қазір сен, түсіндің ба? Дұрыстап сөйле. Саламатсызға кіруге бола ма? Кіріп тұрсың, отыруға бола ма де. Қаяқтан келатсың? Магазиннен ағай. Әкел ана суды бер қарай. Жалпы былай, ең тәртіпті сыныпқа сыйлық беріледі. Түсінікті ғой? Және де сендер тәртіпті сынып болсаңдар,
мені жоғарылатады, мені өсіреді, мен завуч боламын, мен мықты боламын, түсінікті. Сендерге де сыйлық болады. Келісіз ғой? Сізге бір сұрақ қойсам бола ма? Мен осындай оқушыларды, ізденімпаз оқушыларды жақсы көремін. Сұрай ғой, не айтайын деп едім? Ағай, мен де сұрайыншы? Енді бәрің ізденімпаз болып кетпей жатсыңдар енді. Ал Азамат сұрашы, ал не айтасың? Сұрашы, айтшы. Не ғой анау? Айтсайшы. Ой, ештеңе. Түсінікті ғой барлығы. Ал сабаққа кім дайын енді? Рұқсат болсам, отыра берейін ба? Аха, рахмет. Ей, көзіңе қарамайсың ба? Кешірші, байқамай қалдым. Жіберші бар, кетші. Осы неге өмір ашулы? Күнде сол аяқпен ойнайтын шығар. Бірақ жеке шофер әкеліп алып кетеді. Әбден жағысырап қалған сияқты ғой. Мынау менде ешкім араласпайды. Біздің класстың атын араласпайтындар деп қою керек қой. Кеттік, кофе ішейік. Ақылбек ағай қатты көтерілгісі келіп бартқан сияқты ғой. Я, әйтпесе Азамат пен Сұлтанды алып қалып, сөйлеспес еді ғой. Болды. Осы уақытқа дейін үндемей келдім. Енді біреуге әлімжеттік көрсетіп, тиісіп, оны ұрып жұмсайтын болсаң, менен таяқ жейсің, түсіндің ба? Мамаға айтам. Мамаға айтып берем? Терпей аласың ба не? Ерсем менің орнына үй тапсырмасын орындап келесің. Орындамасам ше, Онда маған ренжіме. мамаға айтып бердім де. Онда терпила боласың. Жақсы ма саған? Жақсы ма саған сол? Жоқ. Келістік па онда? Иә. Дауысың шығарбайды. Иә. Жай. Болды, давай барыңдар. Сұлтан, бірдеңе деп айтсам маған айт, түсіндің ба? Ағай, мен терпей алғым келмейді. Мамаң айтпасаң болды, маған айтсаң терпей болмайсың. Шын ба? Иә. О, рахмет ағай. Жақсы, давай барыңдар. Әне, әлемде тұрып тұрған адам келе жатыр. Момын болып қапты ғой. Істеп отырмыз. Не шаруаң бар? Жай сұрап отқан ғой. Қашаннан бері жайлап қалғансың? Сұлтан, сөшен қорып келмедің ба? Ей, бүгіннен бастап ұмытыңдар. Мен енді класстың атаманымын. Екінші атаман да енді. Осы 90 жүре тұр, келесі 90 сушнек барасың. Отырсам бола ма? Отыр. Ботаник. Қойсай, Азамат. Сол бір-екі сұрақ қойын дегенім ғой. Ең алғашқы махаббат басылады партадан ба не? Ой, тағы сен ба? Не керек саған? Кешірмедің ғой мені. Кешірдім. Бар, кетші. Шынымен кешірдің ғой, ә? Жоқ, өтірік кешірдім. Не керек саған? Мен саған үй тапсырмасын орындауға көмектесем. Өзім айтам, көмек керек болса. Біздің класста тәртіптігі шықпайтын явно ғой. 100% қой. Спорим, ертең Азамат директордың алдында тұрады. Мен тұрмайды деуім керек па? Иә. Онда спор баспаймын. Асылайым әпке, қайтамыз ба? Иә, қазір қайтамыз. Мен қайтпайым, просто сұрауға келдім. Ей, Нұрали, тоқта! Осы қуады ше? Міне, күнделікті өмірім осылай өтеді. Ата-анам ойлайды ғой, мені бәрімен дос, мектеп қызыма ұнайды деп. Қайдан білсін, қызының мектепке амалсыздан барып жүргенін. Ералхан, сен әлі қайтпағансың ба? Иә, ағай, бәрі қайтып кетті. Мен саған қайтпағансың ба деп едім ғой. Жақсы, иә. Жақсы, ағай, сау болыңыз. Нема, Ералхан, тоқташы бір минутқа. Ертең былай істесек қалай болады? Айтпақшы, Асыбайым, ертең сабаққа не киіп барасың? Сол білмеймін. Көрейік та ертең. Қой, сабағымды бітіріп тастап мен демалайын. Аха, пока.
Завуч болам. Завуч болмаймын. Ойыннан от шығады деген ана баланы өлтіріп қойсаң қайтесің? Кешіріңіз, апай, не болып жатыр? Бірін-бірі қылқындырып, ойын ба, шын ба, бір құдай біледі. ойынға Болды, ренжімеңіз. Bir жолға ашуыңызды беріңіз. Мен өзім дұрыстаймын бәрін сөйлесем. Болмайды олай. Ата-анасын шақырту керек. Жақсы. Отыр. Саламатсыздар ма? Ай, таматтағы не бүлдірді? Кеше сұрауыспағаным жақсы болыпты ғой. Кеттік, не болған білейік, аты ішіп жарылып бара жатыр ғой. Сендер жалпы тыныш жүре аласыңдар ма? кешіріңіз ай. Кешіріңіз, сен класс бойынша кешірім сұраудан ол ештеңе емес. Қала бойынша бірінші орындасың ғой сен. Облыс бойынша. Бар, отырыңдар ба? Саламатсыз ба ағай, кіруге рұқсат па? Кіріңдер. Сендер неғып екеуден жүресіңдер? Айназым мен Назерке, Асылай мен Інжу. Ералханды қосып алмайсыңдар ма қастарыңа? Аянатты да қосып алыңдар. Жалпы былай, қазір орындарында ауыстырамыз. Айназым Інжудің қасына барып отыр. Ауысыңдар. Назерке Асылаймен бірге отыр. Аяна, сен Ералханмен отырасың. Ауысыңдар. Мен Сұлтанмен отыра берейін ба? Сен Сұлтанмен дос бол. Түсіндің ба? Бірге отырма, сен дос бол. Түсіндің ғой? Жалпы былай қыламыз, бұл ауыстырып атқанның себебі қазір қызық ойындар ойнайтын боламыз, топқа бөлініп ойнаймыз. Түсінікті ма? Қастарыңа отырған адамдарды танысу мақсатында. Мысалға, ол қандай фильм жақсы көреді, қандай тамақ жақсы көреді, қандай түс жақсы көреді. Барлығы туралы бір-бірлерінен ақпарат алмасасыңдар. Түсінікті ғой? Баланың ойыны ойнамай қойға болмай ма? Не, өсіп кеттің ба не сен? Жоқ, просто ойнағым келмейді. Кім қасындағыларды жақсы таниды, мен соны тамақтануға апарамын. Қайда апарасыз? Кафеге? Күн салқын емес па? Походқа барамын сонда. Ойнап айтам. Кафеге апарамын, кафеге. Түсінікті ғой? Жақсы. Жарайсыңдар. Бүгін үздік болған сендер. Ағай, сіз біздің сынып тәртіпті сынып болатынына сенімсіз ба? Бәрі мүмкін ғой енді. Әлде қызметіңіз өсу үшін осылай жасап жүрсіз ба? О, қақтағын айтпай. Неге онда бұрын осылай жасамадыңыз? Тамақтарың ішіндерші. Рахмет. Оқаш жоқ. Біз дос боламыз ба? Әрине. Бірақ Ералхан саған өзгеру керек. Сол кезде сенімен бәрі дос болады. Ол қалай? Бүгін сенің үйіңе тапсырмасын орындауға барамын. Сол кезде айтамын, иә? Шын ба? Жарайды. Пока. Пока. Кел отыр. Қош келдің Аяна. Төлете ғой. Ой, қалай еді? Балам, саған қонақ келді ғой. Кел ағай. Қош келдің Аяна. Төлете ғой. Чай, кофе қажет па? Жоқ, ештеңе қажет емес. Келсеңші өзіңде отырсай. Я, қазір келем. Рахмет саған. Ертең кездескенше. Жарайды. Сен бірақ маған бірден айтам деп едің ғой? Иә. Саған өзгеру керек. Қалай? Мысалы былай.
Сосын былай жасайық. Оппана! Махаббат не істетпейді? Сен енді Ералхан емессің, әрасың. Жетер болды, бәрі мазақ қылдыңдар, сендерге адам сыртқа келбейді маңызды ма? Адам мүйісін әкелі өздерінде үлкен мүйіс салып келеді, түсінікті ма? Базар жоқ, шахи, мат болдың. Ералхан, сенен кешірім сұраймын осыған дейін істегендерім үшін. Мені кешір. Мен де Ералхан құсап өзгеріп келейін ба? Тоқтаса мен әлі аяқтаған жоқпын ғой. Сұлтан, сенен де кешірім сұраймын, әлім жетеді деп әлім жетті көрсете бергем үшін. Енді барлықтарынан кешірім сұраймын енді, кешіріңдер мені. Кешеміз ба ағайын? Не болып жатыр? Тағы төбелесіп па не? Жоқ ағай, достасып жатырмыз. Достасып? Ой, молодец. Жарайсыңдар. Ералхан, необычный болып кетіпсің ғой бүгін. Ағай, бізге еш нәрсе айтпайсыз ба? Как раз есіме салдың сен меніңше. Ертең тәртіп сынып марапаттайды. Соған бүгін сахналық қойылым қоюымыз керек. Вообще басқа нәрсе айтып кеттіңіз ғой. Вообще нәрсе болғанда енді қойылымды қоюымыз керек. Кімде қандай көріністер қоямыз, қандай идея бар. Айтсаңдаршы енді. Как раз ешкім жоқ. Тез. Бол. Ал. Сахнаға шығыңдар әртістер. Бәрін. Мен сонда ағай болып ойнайын ба? Я ішін кетпейді, ойнай берші. Жарайды онда, оқушылар, орнымызға жайғасайық. Оқушылар, неге біздің сыныбымыздың тәртібі нашар? Неге төбелес шығара беретін сыныппыз? Кім жауап береді осыған, а? Ана роль біртүрлі екен что-то, өзім айтып отқан сияқты болып кеттім ғой. Әдемі кетіп отыр, айта бер, әдемі. Жалғастыр. Себебі біз сыныптас дегенді жай сыныпта ғана жоқ тұратын адам ретінде көреміз. Ал сыныптасыңмен өміріңде аралассаң, ол қандай екенін білесің. Жай сыныптағы досың емес, өміріңдегі достың ретінде араласу керек. Сыныптың қызығушылығы мұғалімге де байланысты деп ойлаймын. Өйткені мұғалім сабақты қызықтыра отырып үйретсе, бала келуге асығады. Мен мектепке мүлде барғым келмейтін, себебі мені бәрі мазақтайды. Бірақ мен соңғы кезде сыныптастарыммен дос бола бастадым, енді мен мектепке асығамын. Менің де түсінігім дәл солай. Егер сен қасыңдағы адамға қолдау көрсете білсең, айналаңда сені қолдайды. Мен де солай ойлаймын. Біз бір-бірімізді жақсы көріп дос болмаса, бізбен кім дос болады? Айнасым, сен ештеңе айтқың келмей ма? Мен сыныптастарымнан кешірім сұраймын, сырттарынан әңгіме айтқаным үшін. Мен барлықтарыңды жақсы көремін. Осымен сабағымыз аяқталды. Рахмет оқушылар. Біз сабақ өтпедік та ғой. Өмірді түсінудің өзі сабақ қой. Қайтан айтшы, не алайсың? Өмірді түсінудің өзі сабақ қой. Жарайсыңдар, барлық адамның ойындағы ащы шындықты айттыңдар. Енді сол қойылымға дайындалып отырық. Сыныпты тәртіпті қылған сияқтысыз. Ертеңгі марапатқа үміткерлер. Жарайсыздар, жақсы. Ертең біздер жеңеміз. Сенімсіңдер ғой өздеріңе? Сосын сіз біздің сынып жетекшіміз болмайсыз ғой, а? Кеттік суасыздар. Завуч болыңызды құттықтаймын. Ал 90-ның соңында келді. Каникулда кім не істейін деп жатыр? Мен ата-әжеммен ауылға барып қайтамын. Ал мен Дубайға барамын. Мен осында болам, ініме қарап қалуым керек. Мама папа жұмыстан босамайды.
Базар жоқ. 10 күн каникулда мынау. Жазда не істейсіңдер өзің? Соны айтам. Келесі тоқтан сынып жетекшіміз кім болады екен? Мә, әбден үйренген ағайымызға апай келіп қалып, ағай деп тұрмайын. Ал астан алдырыңдар. Ойбой, ет асып шақырғанда айттың ғой. Соны айтам, пиццадан алдыңдар десей. Сымыраған уақыт-ай, бүгін 90 соңғы күні. Әдемі боп киініп бару керек шығар. Қыздар не киді екен? Басында Нұралиді жай күту үшін таңғы ішетін едім. Қазір таңғы ішпесем, сабаққа барғым келмейтін болған. Оқу кітап тәртіп бір бөлек, ал спортқа деген дисциплина бір бөлек. Таңғы жаттығуды тастауға болмайды. Сабағыма дайындалайын. Боянбай сабаққа шықпайтын едім. Бірақ мектепте жүріп бояну не теңім? Анамның ұрсатындай бар екен ғой. Адамның сыртқы келбеті емес, ішкі жан дүниесі маңызды. Өзгерген дұрыс, бірақ жақсы жағынан. Менің түсінгенім, өзіңді ортадан шеттетпеу керек. Керісінше ортаға өзіңді үйретуің керек. Немене мектепке келу үшін күнде бір цитата жаттап келесіңдер ма? Болсаңдар Сұлтан екеуміз күтіп тұрмыз ғой. Әпке? Әпке? Өзің әпке? Кешіріңіз, клиника бола ма? Я, болады. Ей, Райым, қойсай. Райымыз? Ана қызға еркемәне. Естеріңізде болса, осы 90-ның басында ең үздік сыныпты анықтап, және сынып жетекшісінің қызметін жоғарылатамыз деген болатынбыз. Енді біз ол сыныпты анықтадық, бірақ сынып жетекшісі қызметін жоғарылатудан бас тартты. Енді сол сыныпты анықтасақ, біздің үздік сынып ол Ақылбек ағайдың сыныбы. Және де осы үздік сыныпты ойын сауық орталығына жолдама береміз осы.